Ассаламағалейкум, құрметті Ордабасы клубының, футбол клубының жанкүйерлері. Бүгін мінекей жәл сағат, бүгін 20 тамыз 2024 жыл, сағат 4 қазір 16:00. Бір сағаттан кейін сағат 5-те қалалық әкімшілікте аяқ астынан брифинг болайын деп жатыр. Оған Ордабасы футбол клубының жаңа президенті Сейсенбеков және бас бапкер Сиднев келейін деп жатыр. Аяқ астынан кейде осындай болып, және де бір спикерді қосымша қосса, яғни бір өзгеріс болайын деп жатыр. Біреу кете ме, біреу келе ме, я басқа бір нәрсе айтайын деп жатыр ма, яғни бір өзекті сұрақ болайын деп жатыр да, жай әншейін ха-ха-хи-хи емес. Сондықтан қандай сұрақтарыңыз бар, айтыңыздар. Мен түсінгенім, өткенде біз Ордабасының соңғы ойында болған кезде бәрін айтқан тұғым, мына Сиднев кетсін деп. Онсыз да мен сол бір сұрақты қояйын, және де қандай сұрақ қою керек, соның бәрін осы комментке жазыңыздар. Ішіндегі ең жақсы сұрақты мен қояйын. Жанкүйерлердің сұрағы осы деп. Жаңағы Сиднев кетсін дегеннен басқа қандай сұрақтарыңыз бар, өзекті дейтін де. Я болмаса Сиднев кетсін дегенді жаза беріңіздер. Тағы кім кету керек? Айтыңыздар, мен сіздердің ғана айтамын. Мен футболдың сондай жанкүйер емеспін ғой, сіздер сияқты. Бірақ сіздердің сөздеріңізді сол жерге жеткізіп берейік. Брифингте айтайық бүкіл Қазақстанға. Сіздер болған Бақытжан Көпбаев, сау саламат болыңыздар.